Сәлем, Достар, қалайсыздар? қалайсыздар? Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Достар, Достар, бүгін біз иә, бүгін не істедік? Бүгін Біздер, біз қыздар, неге барып біздер келдік? отбасымызбен Иә, бүгін отбасымызбен бүгін иә неге барып келдік? Киім дүкеніне барып Киім қайттық, иә? дүкеніне барып келдік. Біз сол киім дүкеніне постоянно уже Иә, неше жыл болды уже? Көп зат аламыз прям. Достар, біз Иә. Киім дүкеніне барып, Иә. өзімізге көп киім алдық. Иә. Яғни қызғалдақ екеумізге. Иә, ол Және біз- ол дүкенге мен шатаспасақ, біздер 2016 ма, 2017 жылдан бастап ол дүкенді танимыз. Киім дүкені бірыңғай, иә. Достар, Үлкен екі этаж, ішінде барлығы бар. Иә. Балалардікі, Даже аяқ киім, үлкендердікі, самокат. Бәрі бар. Ойыншық, Достар, киім. және біз ол жерден бір трендтегі затты тауып алдық. Иә. Вау, Ол қандай? Вау, достар. Дамплинг. Дамплинг. Достар, біз оның ішін ашып көрген жоқпыз. Мәссаған. Қазір ашатын боламыз. Біз оның қағазын ашып қойдық. Иә. Ал енді Ол- қазір ашып көреміз. Давай. Ал көрейік, ал. Қарақаттікінен бастайық. Бір, екі, үш. Вау, мәссаған. Кімдікі радужный, иә? Қара Иә, қызғалдақтікі. менікі. Вау, Мәссаған. мына Мынау қандай, секретный деп қайсысын Иә, айтады вообще? золотистый. Вообще-то. Екеуі де секретный ғой. Қараңыздар, достар. Мә, мына қараңыздар. Іші деген шарик па, не ол? Жұп жұмсақ прям. Мә, мына қараңыздар, достар. Көзі Ә, кетіп жатыр екен. Иә, бүгін алынған нәрсе, иә, мына көзі кетіп кетіп жатыр. Қысқан сайын не істей ма, иә, мына қараңыздар, достар. Вау. Достар, мынаның ішін қараңыздар. Мәссаған, мынау не іші? Берші көрейін. Қызғалдақтікі. Мә, неше түс. Мында көзі кетіп Вау. жатыр. Қалай? Мынау неге, қызым? Не бұл? Ішінде не бар? Іші шампунь ба, сондай? Не ол мынау? Жоқ, Достар, жұмсақ бірнәрсе шығар. жұп жұмсақ, бірақ ішінде мынандай. Қатты баспау керек бірақ. Мына қараңыздар. Жүрек. Сол Жүрек әпке. дейсің ғой. Күшті екен, иә, былқылдап тұр. Достар, даже Салауат менің Иісі. дамплингімді өзіне алып отыр. Соны айтамын, Керемет, Салауатқа иә? да ұнаған, иә. Алып алып ойнайды. Біз бұны ең үлкені ғой, достар, Иә. көріп тұрсыздар ма, Достар, мінекей. бұл енді Міне. қатты қымбат та емес. Біреуін біз 750 теңгеден алдық, ә? 750. Иә, 750 теңгеден алдық. Екеуі 1500 теңге шықты, 1500 теңге шықты. Сосын біздер не алдық? Алда Сосын біз алда алдағы біздің- демалыста бізде той келе жатыр, иә. Иә, біз Соған- сол тойға, тойға деп Иә, тойға Қарақат пен дайындап Қызғалдақтың нағашыларынан той бар, иә. Иә. Кім, Аманек пен Саса тілашар болады, бұйырса, мектепке барады, соған Бірінші тілашар жасайын деп жатыр, иә. Бірінші класспен мектеп алды даярлық. Даярлыққа бара жатыр соған. Достар, Енді ішін бұйырса, қараңыз. біздер не Достар, алдық, бізде қызым? тағы дамплинг бар. Және ол жерге Дейсің. алдық. Футболка алдық. Бір Міне. жоқ. Сен өзіңдікін Иә. көрсетші, Қарақат, Бірінші бірінші. мен өзімдікін көрсетейін. Иә. Аха. Достар, менікі осындай. Осындай футболка алды Қарақат. Қара мен ақ Иә. жүрек серді. Жүрек. Және ағылшынша бір Мана қарат киіп көрс, қойған. иә, киіп көрдік қой Иә. өйткені. Қызғалдақтікі енді мынандай. Мелоди, Мелоди мен Hello Kitty. Hello Kitty. Енді көрейік. Астыңғы шалбарды көрсетсек. Ал астыңғы шалбарды. Шалбарға джинсы шалбар алдық, қыздар. Ой, достар. Бұл Жұқа. 110 қызғалдақ. Иә, 110 сантиметр қызғалдақтікі осындай. Көрейін ба? Жұп жұқа бірақ. Қазір бірге киіп көреміз, иә. Қарақат, сенікі қандай? Ал менікі тоже сондай. Модасын Но бірақ көрсетіп жіберейік. Менікі 120. Достар, Қайда? бұл Миу Миу. Қайда? А, Миу Миу, иә. Аха. Күшті. Сосын қалтасы бар, артында Артында қандай несі бар? Бір жыртық жыртық жерлері бар еді ғой. А, иә, міне. Қалтасында Осындай жыртығы негізі бар. Иә. трендте болып жатыр ғой. Солай Сондай ма? көп киеді ғой адамдар. Иә, не, материалын көрсетейін. Материал деген енді күшті, нағыз жазға келеді, достар. Міне, жұп жұқа. Шудан. Ысламайды, міне. Демалып тұрады ауа. Күшті. Мен өзіме ұнады. Бұл енді, мінекей, ала ғой, қызым. Иә. Достар, және мен бірдеме алдым. Бұл футболканы біз қаншаға алдық? 2000, шатаспасам, 400-ге алдық, иә, 2400-ге. А, Футболканы, иә, иә. 2400. Қызғалдақтікі 2000 теңге ма, сондай. 2010 арзандау. 2000 ба, 2100 ба, сондай қалды. Екі таңдау болған. Иә. Міне, осы біреуі. Ал біреуі Микки Маус. Микки Маус болды, иә. Ол Мини жылтырақ, Маус ба, иә. Бірақ ол андай, ол қатты ұнаған жоқ. Короче, ода Сосын мынау ұнады. жылтырақ страздар жабыстырылып тұр. Иә. Ол ертең, мысалы, бір жуғаннан кейін ол жылтырақтар түсіп қалуы мүмкін. Иә. Сосын Тез осыны алдық. есте қалады. Иә. Тез көгеріп қалады. Иә. Сосын осыны. Сосын қазір киіп көрсетеміз, сосын Қарақатқа не алдық? Мен өзіме мектебіме Негізі осындай. Достар, мына негізі план жоқ еді мына аяқ киімге ше. Иә, Бардық біз та, көрдік. сосын ала салдық. Қарақатқа Еще киіп скидка көріп еді. болып жатыр. Иә, скидка жүріп жатыр екен, 32 размер дейді. Мынаны қараңыздар, достар. Міне, әп әдемі, міне, күшті, биік тақасы. Сосын мектепке киюге алдық, өйткені мынау мына жерлері тесік, аяқ Иә, демалып тұрады. Аяқ Сосын демалып тұрады. сол үшін алдық. Бұны Өйткені колготкамен киемін. Иә, өйткені біздер постоянно не жабық туфли алады екенбіз, иә, қызым, Иә, сабаққа. сондай ысып. Сосын ол енді балдар деген 4-5 сағат отырады сабақта, иә. Анда санда 6 сағат. Иә. Өйткені 6 сабақ болады. 5 сабақ, 6 сабақ болады сол кезде 5 уже. сабақты 5:30-да Иә, шығамыз. сол кезде сылайды да, сосын не Достар, осындай мен алайық деп. 4-классқа көшемін, 4 Г Иә, боламын. 4-ке боласың Мен бұйырса. бірінші классқа, ал қызғалдақ бірінші класс, ол да Г ғой. Г ма? Жоқ, ертең бөледі ғой, сосын айтады қандай қандай классқа баратын. Қала беремін Г болып. Иә. Негізінде мен екінші класс, ана екінші классқа көшетін адам ұқсаймын. Неге екі, бір бар емес па? Қызғалдақтың бойы ұзын. Бірді секіріп кеткен дейсің ғой бірінші класста. Не, енді, достар, образын көрсететін боламыз ба, қыздар? Достар, біз сотканы жабамыз және ашқанда формамыз. Ал, достар, көреміз. Екі, үш. Ал, Ал, достар, достар, біз образымызды киіп қыздардың образдары дайын тойға. Енді тағы бір образ Ой. десеңді. Не, Қарақаттың образы осындай және Жүрек және бұл андай не істеп қалады? Иә, екі жағында. Екі жағында жабысып қалады және шалбар. Достар, бұның қалтасы жоқ. Қалтасы обманка екен, иә, көреміз Сосын қазір. Сосын менде осындай браслет бар. Браслетті Әдемі келеді. тағып барасың, иә, бұйырса. Сосын кешегі цепочканы тағасың ба? Иә, Кулонмен. Цепочка. Қызғалдақтікін көрсек енді. О, қызғалдақтікі, міне, мәссаған, қызғалдақтікі. Мә, артқа айнал, қызым. Қалта. Артқа айнал. О, артында да бар екен, иә, қалтасы. Иә, а, достар, артта міне. Иә, арт. Екі қалта бар екен, иә, еще. Достар, привет. Привет, өзің модсыз екен. Иә. А, бұл біз жаңа айттық қой, футболканың бағасын айттық та, джинсыдың бағасын алма, айтпаппыз. Джинсы шалбар иә, джинсыдың. Скидкамен 5250 теңгеге алдық. Сосын кешегіде алдында осы жазда не алдық, иә? Сандалик. Сандалик алдық. Ол да өте әдемі, ол да. Түсі дәл шалбардікіндей, иә? Қарақат, сандаликтерің дәл Иә, жаңа иә, сол шалбар, цветімен. джинсы шалбардың. Соны киіп барамыз. Иә, соның түсімен бірдей. Бүгін күшті болып барады бұйырса. Сосын кеше сосын әдемі резинкілер алдық. Иә, бантик. Бантиктері бар. Иә. Ауыртып алдым. Не болды, қызғалдақ? Тырнағыма ал. Ештеңе етпейді. Қазір қараймыз. Енді соны бұйырса шаштарын Достар, бір көзі әдемілеп. жоқ. Күшті, иә. Иә, әдемілеп. Ал, достар, сіздерге біздің образымыз ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп Тіркеліп кетуді кетіңіздер. ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды аяқтаймыз. Қош, Сау болыңыздар. Пока-пока.